Маңғыстау облысы Мұнайлы ауданындағы орта білім беру мекемелері келер оқу жылына дейін 4640 орынға кеңейеді. Сондай-ақ, үш ауысымдағы үш мектепте орын тапшылығы жойылады. Сәуір айында Басқұдық пен Қызылтөбе ауылдарында 600 орындық екі мектеп ашылып, екі елді мекендегі білім беру кешендеріне үш қабатты ғимарат жалғанады. Бұл осы аймақтағы тілшіміз көтерген мәселеге жергілікті билік өкілдерінің берген жауабы. Талғат Исламұлы сөз алады. Мұнайлы ауданында бұл қолданысқа берілетін 600 орындық жаңа мектептің бірі дәл осы Қызылтөбе ауылында салынып жатыр. Құрылысына 1 миллиардтан аса қаржы жұмсалған жоба 90%-ға орындалып тұр. Келер сәуір айында қолданысқа берілісімен Қызылтөбе 2 елді мекендегі 960 орындық білім ордасы келер оқу жылында 2 ауысымға көшеді. Басқұдық ауылындағы дәл осы үлгідегі мектеп те сәуірде ашылады. Яғни жаңа оқу жылында 2 ауысыммен 1200 бала қабылданады. Бұл осыған дейін Маңғыстау елді мекеніне автобустармен тасымалданып келген 1000 оқушы осы жерде дәріс алады деген сөз. Басқұдық пен Атамекен ауылында 2 ауысымда 960 орындық мектеп бар. Әрқайсысы жылына 400-ге тарта бала қабылдайды. Орын тапшылығын жою мақсатында білім ордаларына қосымша 3 қабатты 320 орындық ғимарат жалғанады. Құжаттары дайын, жобаларға ел қазынасынан 450 миллион теңге бөлінеді деп жоспарлануда. Сонымен қоса Батыр елді мекенінде 960 орындық орта мектептің құжаттары дайындалды. Бұл жобалар толықта іске асырылғаннан кейін мектептің сыйымдылығы 2 ауысыммен 4640 орынға кеңейетін болады. Және қазіргі таңдағы 3 ауысымдағы 3 мектептің орын тапшылығын келесі алдымыздағы оқу жылы толық шешіледі деп жоспарлап отырмыз. Мұнайлы ауданда 152 мың халық тұрады. Соңғы 3 жылда 4 мың сәби дүниеге келген. Орын тапшылығы мәселесі қайта туындамас үшін аудандағы білім беру саласында 5 жоба жүзеге аспақ. Аймақ басшысының тапсырмасына сәйкес жер телімдері бөлініп, 5 мектептің жобалық сметалық құжаттарын жасақтау үшін өңірлік мемлекеттік сатып алу басқармасына өтінім берілген. Маңғыстау 5, Қызылтөбе 2, Батыр ауылдарынан 1200 орындық 3 мектептің құрылысы және де Басқұдық ауылынан 1200 орындық және 600 орындық 2 мектептің жобалық сметалық құжаттарын сақтауға ауданымыздан биыл 10 миллион теңге қаржы қарастырылды, яғни 5 мектепке 2 миллион теңгеден. Бұл жобаларда қысқа мерзімде жүзеге асыру күн тәртібінде тұр. Жаңа мектептер келешек қолданысқа берілісімен бас аяғы 10800 бала 2 ауысымда дәріс алатын болады. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, хабар 24.